Биыл ұлтұлылары Ахмет Байтұрсынұлы мен Мұхтар Әуезовтің мерейтойы. Осыған орай бүгін ұлттық кітапхананың төрінде халықаралық конференция өтті. Ғұмырын қазақ үшін сарп еткен азаматтар қалай дәріптеліп жатыр? Тілші бейне материалында. Ұлыларын дестігі. Осылай аталған ғылыми жиында қосарыстың шығармашылық жолы өмірдегі қилы белесі кең тарқатылды. Конференцияның басты жаңалығы Мұхтар Әуезовтің қырғыздың батырлық эпосы Манас кітабымен Ахмет Байтұрсынұлы және Алаш атты жинақтың жарық көруі болды. Аталған екі туынды да халықаралық түрк академиясының қолдауымен жарыққа шығып отыр. Бүгін тұсауы кесілген кітаптың алғашқысы Ахмет Байтұрсынұлы және Алаш деп аталады. Ол Үштараудан тұрады. Екінші кітап бұдан 98 жыл бұрын 1924 жылы жарық көрген Қазақ білімпаздар съезін қайта басып отырмыз. Болған Ахмет Байтұрсынұлы ұйытқы болған және сол кезеңдегі Алаштың қайраткерлері қатысқан. Биыл 150 жылдық аталып өтілетін Ахмет Байтұрсынұлының атында қазір тіл білімі институты мен жуырда коммуналдық меншікке өткен музей үй бар. Сондай-ақ мерейтой қарсаңында ұлт ұстазына Алматыда еңселі ескерткіш ашылмақ. Ал жиынға қатысушылар ұлт өркениеті жолында тер төккен алаш азаматтарының мерейлі датасы бекерден бекер қатар аталып отырған жоқ дейді. 1923 жылы сол кезеңдегі Қазақстанның астанасы Орынбор қаласында Ахмет Байтұрсыновтың 50 жылдығы мерейтойы атап өтілген болатын. Сол мерейтойда Мұхтар Әуезов баяндама жасаған болатын. Енді осы екі ұлы тұлғаның мұрасы, содан ұлы тұлғалары қатысты құжаттар біздің Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік архивінің қорында да сақталады. Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығымен ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы тек ел ішінде емес, жалпы түркі дүниесінде кеңінен аталып өтілмек. Бүгін мәдениет астанасы Алматыдан бастау алған халықаралық конференцияның легі ендігіде Бішкек, Стамбул, Ташкент, Баку мен Орынборда, сондай-ақ Будапешт қаласы мен Чехия мемлекетінде де жалғасын табады. Мадина Оқас, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.